Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын, бәлі юлдаслар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз врачтың кеңеслері деп аталған бізім радио беруімдерімізді. Наркоманиядың елін бұару үшін мұнады кеңесілі береділер алдышы специалистлер. Яс өспірлер наркоманиясы Россия үшін икон қорқыныш тудырады. Наркологиялық диспансерлерінде 18 ясына толмаған болып, 350 мыңнан артық пациент эсапта тұрады. Ама эсапта тұрмай, наркотиклерді құлан атағанларының саны 10-нан артық. Статистиканың білдіруілеріне көрем, соңғы 15 елдің бойында наркотиклерді құлан атаған балалардың саны 42 керем, тұр соңғы 7 елдің бойында наркотиклерді артық құлануыдан өлівілердің саны 12 кере, наркоманиядың 80% ол 13 ясынан 19 ясына дейін деп білдірілген. Баладың наркотиклерге тартылуына не зат себеп етедім. Өспір ол толылайына кепленмеген, бәр затты білмеге сүйгін ем сезімлері тебенлеспеген инсан. Ол тез үйкон болмаға, бойсынусызлыққа ем өз тенглері арасында танылылыққа ымтыладым. Соз атларының бәрісі де психологиялық мәселелермен бірге балады осал етеділер. Психологиялық факторлар ол осал еркілік, яшау тұспарларының йоқ болуы, бәрі затты да тезен толынайына алмаға сүйівілік, яңы сезімлерді сынамаға қызықсынуылық ем басқалар. Айтылған факторлардың әр қайсын ата-аналар тайдырмаға болаяқлар. Наркоманлықтың елін бұады әйелде баслама керек. Наркотиклерді құланы басламаға бағаларды не зат қозғайды. Тенглері, саз, видео, ем әлі кітаплар өспірді наркотиклермен пайдаланып тартады. Әлігі заманда ясияуқа субкультурасында наркотиклер ол қорқынышты ол, әттенглері арасында танылуды, бойсынусызлықты таппаға амал береді. Заманларын озғарудың атрибуты болады. Баламан ашық сөйліп, оға наркотиклердің құлануыдың қорқынышы емі соңылықлары ақында айтпаға керек. Өспірге олардың мәселерді шешпей, керісінше оларды тудыра тағанларын, саулыққа қайтарамсыз зарарды тидіре тағанларын, законға қарсы болуын әйел түзбеге бұршау етегін аңлатпаға керек. Күресті юргістудың сұлыбы көрсеткеніше, наркоманлықтың профилактикалау баладың психобелсінлі затлар мантанысудың елін бұу болады. Наркотиклер мәселесі ақында үндіп қалмай, баламай оның ақында ашық сөйлесу бардырмаға керек. Айтпаға сондай сөзді басламаға теле яңлықларда наркотиклерді құлануыдың тамамында өлівді көрсету себеп етпеге болаяқ. Каналды басқаға ауыстырмай, баламын сондай соңылыққа не зат келтірген ақында сөйлесу керек. Ер балаға психобелсінлін, затлардың спортпан, ден қаруман, игі кеудемен қыз балаға наркотиклерді құлану ярасық ем сүйдіміне болуман, сыйысып болмау ақында айтпаға керек. Баладың игі қызықсынуларын демеулемеге керек. Егер бала футболман кәрлей болса, болсын футбол, қыз бала бимеге сүйсе, болсын бию. Ең мәнелісі, олар заманларын шекленуді тудыратаған танысылардың компаниясында бос ебермесіндер. Балаға өзіңіздің дайым оның қасында болуыңызды, керек затты сізден сұрамаға амалар бар болуын көрсетіңіз. Егер олар сізге сенселер, сіз олардың не затпан қызықсын атағанларын, кіммен айқас атағанын білмеге боласыз. Болғанынша көп заманыңызды балалармен озғарыңыз. Кинотеатрларда, музейлерде, выставкаларға бару, біргеле спортпан кәрлеу елгезерлік, соз атлардың бәрісі де яшау наркотиксіз деп қызықлы болуына тұспарланаяқ. Өзіңіздің игі көріміңіз бен балаларды тербелаяңыз.
ол ақыл үйретуден де артық. Бала наркоман екен білгенде, мәселе ақында үндемей оны ясырып қалдырмағы ярамайды. Бала сізден ярданды ем қоршалауды сақлайды. Бір затқа да қарамайсыз оны сүйет ағаныңызды ем қасында бол яңызды ақында болғанынша тез сол мәселерді шешпеге керек ақында білдірмеге шалсыңыз. Өзілік емлеу мен кәрлемеңіз. Білімшілерден ярдам үзлемеңіз. Сабартудың сыңар, еріғі кеспілік емлеу ем реабилитациялау болады. Тек сұлыпты наркологлар, психологлар, психиатрлар, наркоманлардың өрлену елін ем қайтар болмастай соңлықларын, ақылсызлық, вич пен инфекциялау ем басқалар бумаға амал береді. Бір заманда да баладың яшауы ем келекте үшін күресуді басламаға кешті ол. Ама кеспілі ұсталарға ерте әрізелеген сайын сабартудың үмітті үзілмейді. Сөйлесіз тыңладыңыз, наркомандың елін бұар үшін қайден кеңес беретаған алдыршы специалистлердің аңлатуын.
Хабиз муниципал районының Псаучи Дах ауылында 75 орынға қараланған балалар бауының құрылысы тамамланды. Екі шарлақлы яңы балалар бауының ортақ майданы 925 квадратлы метр болады. Мекканың ішінде ұйқылау әм ойнау пешлері, сазбан әм спортпан кәрлеу үшін зал бар. Бүгінгі күнде бәрі құрылыс монтаж құлықлары мекканға ялғама ерлердің оңылайстыруы толы үшінде тамамланған. Балалар бауының қаралдысында ойнау үшін төбелер, ябық үшін майдан ярастырылған. Әлгі заманда әбек керекілігі ала садақпан әмілікпен қанатланады. Еске салаяқ, мектепке дейім учреждениеде мектеп балалар бауы білімлендіру комплексінің түзілісі кіреді. Оның құрылысы 2017 жылда Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темірезовтың тапшыруымен басланған. Бұл жылдың февралінде 264 оқушыға қараланған яңы мектеп торжестволы әлде регионның басшысы Рашид Темірезовпен ашылған. Thank you.
Бәлі үлдасылар, соныман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпан қалыңыз. Келсе язылық шөлікке, сен келгендей көремен. Я десен таң язылық па, я десен таң язылық па. Күн туса сен көзіме, қарағандай сеземе. Я десен күн ярық па, я десен күн ярық па. Түссең де сен есіме, көрінсең де көзіме. Сүйінемен сонда мен, сүйінемен сонда мен. Еске түссе сүйінкен, көзге көрінсе бейіткен. Сүйініш пе я десем, сүйініш пе я десем. Ой келсе де басыма, сен боласың ойымда. Кім сен әру білмей мен, кім сен әру білмей мен. Кім болсаң да ойылмай, яшауымның жолынан. Сені мен бек сүйемен, сені мен бек сүйемен. Кім болсаң да ойылмай, шауымның жолына, сені мен бек сүйемін.